бисмиллях альхамдулиллах уа салату ассалам аля расулилла ассаламу алейкум уарахмауллахи уа қадірменді көрермендер аллах тағала елімізге дінімізге тыныштық берекет берсін жалпы әлемге алла берекетін берсін бүгін уағызымыздың тақырыбы сыр сақтау сөзге беріктік сыр сақтай білу аманат деп айтылған хабарды ешкімге айтпау бұл сыр деп аталады қасиетті құранда аллах тағала былай дейді исра сүресінде сертті орындаңдар сөз жоқ уәде сұралады дейді қазақ халқында жақсылық пен жамандықты бірдей бөліскен өзіндей жанашыр адамды сырласым сыр сырластым сыр төктім сыр, сыр ақтардым деген секілді сөз айтып бұл сырдың өте маңызды рөл ойнайтынын ата бабамыз ол заманда біліп кеткен ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламға алғашқы дін нәзіл болған кезде ең бірінші сахабаларның үйреткен нәрсесі бұл сыр сақтау аманатқа беріктік болу өйткені білеміз алғашқы дін нәзіл болған кезде дін жасырын жүрді алғашқы сәтте сол жасырын жүрген себепті ешкімге жайма мақсатында бірінші сыр сақтау және де аманатқа қиянат жасамауды сахабаларына үйретіп кетті сахаба ибн Амир Аз. сахаба Амир ибн ас разиаллаху анху сахаби кісі жүрек сырды сақтайтын орын еріндер сол орынның құлпы ал тіл соның кілті ендеше сондықтан әрбір адам сырдың кілтіне мұқият болсын деп ескеріп кеткен аллах тағала қасиетті құранда уа иман келтіргендер өздеріңнен басқаларды сырлас тұтпаңдар олар сендерді әбегерге салуды еш қарап қалмайды әрі сендердің қиналғандарыңды қалайды дейді батыр бабамыз бауыржан момышұлы сырыңды ешкімге айтпа сенің екелі елі аузыңа сыймаған біреудің 32 екі арасына әбден сымас сыймасы мүмкін дейді өмірде адам баласы сенімсіз адамға сыр ашам деп бүкіл өмірін тас ұшыратуы мүмкін Қазір күнімізде де біреуге сырыңды айтсаң ертен басқа бір ортада сенің сырыңды жайып отырары хақ сол үшін аллах тағала мына қиянатшылдарды жақсы көрмейтінін құранда айтып кеткен ахмет үгүнеки бабамыз былай дейді қатты сақта сырыңды ешкім білмесін өз сөзіңнен өкініп іс келмесін бар құпия ісің болып әшкере көрген адам естіген жұрт күлмесін айтпа сырды қара достың түсіне ойлап қара жанашардың ісіне өз ішіңе сиймаған сыр қарағым сия екен сол досыңның ішіне деген екен сондықтан құрметті аға бауырлар құрметті қадірменді көрермендер біздің айтатымыз біреу сізге сырын айтты ма оны ешкімге жаймауды шариғатымыз өсиет етеді аллах тағала алақ құрани кәрімде отбасылық сыр мәселесінде былай Олар сендер үшін киім іспетті сендер олар үшін киім іспеттісіңдер дейді яғни отбасылық жанұяда бір біріне киім болу бір. керек киімнің мақсаты не киімнің мақсаты денедегі кемшілікті мәселен шырам болсын көгеріп тұрған жеріңіз болсын бүкілін жасыру сол секілді ерлі зайыптылар арасындағы кемшілігін кем тұтығын жасыра білу керек өкінішке орай кейбір еркектеріміз достардың ортасында иә отбасындағы мәселелерді емін айтып отыра беретін болған бұл да шариғатымызда құпталмаған іс сондықтан құрметті аға бауырлар сөздің соңымызда мына бір аятпен тәмамдасақ аллах тағала құрани кәрімде былай дейді расында алла қиянатшылдарды жақсы көрмейді деп ескерткен сондықтан алла тағала баршамызға разы болсын баршамыздың біліп те білмей қателіктерімізді алла кешірген болсын